Алматы облысындағы қожалықтар етті бағыттағы ірі қараны көбейтіп жатыр. Жалпы соңғы жылдары мал шаруашылығына бет бұрғандардың қатары артты. Президент те халыққа жолдауында агроөнеркәсіп кешенін дамыту мәселесіне жіті тоқталды. Агросекторда серпіліс жасау ел экономикасының өрге сүреді. Ол үшін отандық тауар өндірушілерді қолдау керек. Бұл ретте ірі шаруа қожалықтарының көп жылдық тәжірибесін ортақ іске тоғыстыру қажет деді мемлекет басшысы. Жолдауда жүктілген тапсырмаларды өңірде іске асыруға мүмкіндік мол. Бірлік ауылының тұрғыны Жандос Әбенұлының мал шаруашылығымен айналысқанына биыл 8-ші жыл. Ата кәсіпті қарқынды дамытуды мақсат етеді. Елігінде 3000 бас ірі қара бар. Асыл тұқымды Гэри Форд 500-ден асады. Етті бағытта жұмыс істейтін серіктестік малды асылдандыруға мемлекеттен субсидия алған. Субсидия алмаса, негізі мал шаруашылығына қиын ғой. Субсидия алып отырамыз. Селекционный жұмыстарға аламыз субсидия, және жемшөпке субсидия аламыз. Ауыл аймақты дамыту үшін шағын шаруашылықтарды қолдау маңызды. Ауыл аманаты бағдарламасының да елге септігі тиіп жатыр. Келесі кезеңінде жеңілдетілген несиемен шектеліп қалмау керек. Жеке қосалқы шаруашылық иелері өзара бірігуі қажет. Осыған қажетті жағдай жасалу керек деген еді президент өз жолдауында. Бұл ретте биыл Балқаш ауданында жеңілдетілген несиеге 50-ге жуық адам қол жеткізген. Бізден енді 350 өтініш түскен, осы 1 миллиардтың үстінде қаражатқа заявка. Бүгінгі күнде, дәл бүгінгі күнге 43 адам 287 миллион көлемінде кредитін алып, өзінің кәсібін бастап жатыр. Оның ішінен жаңағы ірі қара малын сатып алу. Балқаш ауданының халқы негізінен ірі қара өсіреді. Өйткені жер жағдайы соған өте қолайлы. Қазір ауданда 150 мың бас ірі қара бар. Жемшөп қоры мол өңірде осы күнге дейін 150 мың тонна қысқы мал азығы әзірленген. Алмас Садуақас, Аят Дүйсенбаев, Аманжол Жөнкешев, Хабар 24, Алматы облысынан.